Сәлематсыздар ма? Құрметті министр, Сағадиев Ерлан Кенжеғалиұлы, сізге жалпы Қазақстанда бастауыш сыныпта балалары оқитын ата-аналардың атынан қоятын бір сұрағымыз бар. Яғни, сіздің болашақ ұрпақтың білім саласы бойынша жасаған реформаңыздың нәтижесімен қаншалықты таныссыз, және оған өзіңіздің көңіліңіз толады ма? Рахмет. Сұрақтың себебі. Биыл баламыз бірінші сыныпта оқиды. Былтыр нолевой сыныпта оқыды, Алматының шетінде, Алматы облысы бойынша. Сол кезде әр пәнге арналған оқулықтарды әр атана 15 мың мен 20 мың теңгенің арасында ақша шығарып, өз қалталарынан көтеріп сатып алды. Жарайды, оған келістік. Бұған түсініктеме үкіметтің қаржыландыруға қауқары жетпегендіктен. Жақсы. Қоршаған ортамен таныстыру экология негіздері. Бұл жердегі қойылатын балаға сұрақ: қызыл кітапқа енетін қазақстандық құстарды белгілеңдер. Ал енді нолевой сыныпта әлі жасы 6-ға толмаған 5 жастағы балалар барып жатыр. 5 жастағы бала қызыл кітаптың не екенін қайдан біледі? Және оған кіретін құстарды қалай атап бере алады? Бұл сұрақ баланың жас ерекшелігіне қаншалықты сәйкес келеді? Рахмет. Келесі, сіздердің уақыттарыңызды алмас үшін бір-екі сұрақпен ғана танысып өтейік. Жаратылыстану пәні. Бірінші сыныптың оқулығы. Биыл өтіп жатырмыз. Әлі әріп танымаған, жаңадан мектептің табалдырығын ашқан бала 1 қыркүйектен бастап балаға қойылатын талап. Яғни сұрақ: егер үлкен жүк мәшинесі мен жеңіл мәшинені бір мезетте жоғарыдан төмен қарай жіберсе, екеуінің қайсысы ұзағырақ жүреді? Бұл физикалық заңдылық. Бұған бала қалай жауап беру керек? Келесі сұрақ: қозғалыс траекториясы дегеніміз не? Бала оған жауап беру керек. Көліктің және басқа да заттардың қозғалысы кезінде жасайтын сызығы. Жол траекториясы ұзындығы. Келесі тағы бір сұрақ: топырақты құнарландыру үшін қандай минералды зат қолданылады? Яғни бұл кітаптың ішінде физика, химия, биология тағы да айтылмай кеткен қаншама астрономиялық сұрақтар бар. Ал енді әлі әріп танымайтын, жасы жаңадан 6-ға толған балалар бұл сұраққа қалай жауап беру керек? Бұл қаншалықты баланың жас ерекшелігіне сәйкес келеді? Балаға ауыртпалығын тигізіп отырған жоқ па? Рахмет. Осындай сұрақтар, осындай пәндер өте көп. Келесі мәселе: әр пән оқулықтан және оның дәптерінен тұрады. Бір күнде 6 пән, 5-6 пән болады. Сол күнделік бойынша баланың сумкасын жасақтаған кезде пәндерін салып, бұл баланың көтеретін сумкасының салмағы 5 килограммнан асып кетеді. Яғни 5,5-6 килограмм болады. Ал 6 жастағы бала норма бойынша 2 килограмм көтеру керек. Ал бұл балалар күніге 5,5-6 килограмм көтеріп барады. Оның ішінде мектеп балаға тегін тамақ бермегендіктен әр атана баласына суын, тамағын салып береді. Одан бөлек физкультураға киетін киіміміз бен мектептің ішінде ауыстыратын аяқ киіміміз бар. Соның бәрін қосқанда бұл баланың көтеретін салмағы 6 килограмм, тіпті одан да асып кетеді. Яғни бұл баланың денсаулығына өте қатты зиян. Баланың омыртқасы бірте-бірте отыра береді. Бүтін бір ұрпақ ергежейлі болу қаупі төніп тұр. Бұл дегеніміз дабыл қағатын мәселе. Осы мәселеге қатты көңіл бөлсеңіздер екен дейміз. Келесі мәселе, келесі ең негізгі мәселеміз, ол әр сыныптың ішінде өзінің, яғни шкафы болады, сөрелері болады. Сол сөрелерде 30 бала болса, 30 балаға әр пәннен 30 регистрдан, әр регистрдің ішінде бірнеше файлдан болады. Ал мұғалім сол файлдарды қағаздармен толтырады, регистрларын файлдармен толтырады. Яғни күндегісін күнде толтырып, яғни бұл жердегі айтатын мәселе мұғалімнің оқушыны оқытуға ешқандай уақыты жоқ. Және талап бойынша, биылғы талап бойынша мұғалім баланы оқытпайды. Ол тек қана балаға бағыт бағдар береді, бала әрі қарай өзі оқу керек. Енді кешіріңіздер, 7 жасқа толмаған бала өздігінен қалай оқиды? Ол бала, оны оқыту керек. Оған мұғалім
қамқор болу керек, қадағалау керек. Яғни балаға тікелей қарым-қатынас болу керек. Оған тек бағыт бағдар беріп қоймау керек. Ал біздің мұғалімдердің министерствоның талабы бойынша бәлен қағазды күніге неше 30 бала болса, әр пәні бойынша оны қағазын жазу керек, толтыру керек, файлға салу керек, ол файлдарды регистрларға салу керек, және бітпейтін үздіксіз комиссиялардан өту керек дейміз да, балаға деген мұғалімнің уақыты жоқ. Сіздерден өтініп тұрып сұрайтынымыз, мұғалімдерді керексіз қағаздарды толтырудан босатсаңыздар екен. Оқушыға деген уақыты қалса, оқушымен тікелей қарым-қатынаста болса екен дейміз. Ең құрмағанда бастауыш сыныптарда. Жаңадан қадам басқан балаға мұғалім өте ауадай қажет. Мұғалімнің толыққанды уақыты болуы керек. Сіздерден өтініп осыны сұраймыз. Мұғалімдерді қағаз толтырудан босатсаңыздар. Сіздерге өте үлкен өтініш айтамыз барлық ата-аналардың атынан. Сіздерге уақыттарыңызды бөліп тыңдағандарыңызға рахмет. Бұл бастауыш сыныптардағы 100-ден 1 ғана проблемамыз. Бұдан бөлек әлі де талай қиындықтарымыз бар, кедергілеріміз бар.